Құлпынайдың пайдасы мен зияны. Құлпынай шырынды, жарқын және де өте дәмді жидек. Ол өзінің патша атауын толықтай ақтайды. Құлпынайдың адам ағзасына тигізетін пайдасы мен зияны көп жағдайда оның қасиеттерімен анықталады. Бұл керемет қолдануға мүмкіндік береді. Жидек десерт ретінде ғана емес, сонымен қатар дәрілік және де косметикалық мақсаттарда да қолданылады. Құлпынай керемет дәммен басқа көптеген емдік қасиеттерге ие. Қазіргі диетологтар бұл жидек сұлулығы метаболизмді реттей алатындығымен құрметтейді. Ал заманауи аспаздық мамандар оның таңғажайық дәмі реңктерін жаңа тағамдар мен десерттерге айналдырады. Оның құрамы, егер әдемі жидекті ашқандар оның дәмін татса, онда біздің замандастарымыз да пайдасына назар аударады. Осыған байланысты өнімнің құрамы маңызды рөл атқарады. 100 грамм құлпынайдың құрамында 85 грамм су бар екеніне қарамастан, қалған құрам жай таңқаларлық және де қоректік заттардың мөлшерін қуантады. Құлпынай құрамында ақуыздар, көмірсулар, майлар, су және де диеталық талшық бар. Оның химиялық құрамы дәрумендерге өте бай. Тиамин, холин, рибофлавин, глютеин, бета-каротин, пантотен қышқылы және де пиридоксин, аскорбин қышқылы, фолаттар және де бетайн тағы да басқа. Құлпынай төмен калориялы құрамымен тартымды. 100 грамм дәмді хош иісті жемістерде калория тек 36,9-ді құрайды. Құлпынайдың пайдалы және де емдік қасиеттері. Құлпынайдың негізгі артықшылықтары олардың бай минералды құрамы және де әрине олардың құрамындағы дәрумендер. Оны қолдану пайдалы дәрумендер мен минералды тепе-теңдікті сақтауға көмектеседі және де ағзаның иммундық қызметін жақсартады. Құрамы бойынша бұл жидек жүрек тамыр жүйесін нығайтады, қан тамырларының қабырғаларын серпімді етеді, иммундық жүйені нығайтады және де дененің аурулардан кейін қалпына келуіне көмектеседі. Метаболизмді жеделтедеді, ағзаны токсиндерден тазартады, асқазан ішек жолын жақсартады, іш қатуды жояды. Анемиядан арылуға көмектеседі, қабынуға қарсы және де дезинфекциялық қасиеттері де бар. Қан қысымын ақырын төмендетеді, гипертониямен жағдайды жеңілдетеді, көзді көру қабілетін жақсартады, көздерді аурулардан қорғайды, тоқтап қалған өт шығаруға көмектеседі және де антиоксиданттық қасиеттерге байланысты қартаю процесін баяулатады. Бала тағамында құлпынай қолдану денені пайдалы заттармен қоректендіреді және де кез келген инфекцияларға қарсы тұруға көмектеседі. Бірақ сіз оны нәрестелерге 7 айдан ерте емес және де қатаң бақылауда бере аласыз, өйткені құлпынай аллергенді болуы мүмкін. Ал енді құлпынайдың зияндылығына келетін болса, құлпынай денеге зиян тигізбейді, бірақ егер сіз бірден жидектерді көп жесеңіз, аллергиялық реакция тудыруы мүмкін.